Уважаемые коллеги, мы начинаем пресс-конференцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций. Әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің алаңынан баспасөз мәслихатын бастаймыз. Бүгін біздің алаңымызда қонақта Есқараев Азамат Несіпбайұлы, Қазақстан Республикасының әділет министрі. Талқылайтын тақырып әділет органдарының қызметін жетілдіру. Азамат мырза, қош келдіңіз. Сөз кезегі өзіңізде. Мархабат. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, құрметті журналистер. Ең алдымен сіздерді келе жатқан кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге шығармашылық шабыт, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Өздеріңіз білетініздей, әділет министрлігі, әділет органдары мемлекеттің құқықтық қамтамасыз ету жұмысын жүзеге асырады, және мемлекеттің құқықтық толықтай қамтамасыз ету, және де азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын жүзеге асыру бойынша жұмысты жүргізеді. Ол жұмыс заң жобалау арқылы, үйлестіру арқылы жүзге асырылады. Мысалы, биыл заң жобалау жоспарында 27 заң жобасы көзделген, ол былтырғы заң жобалау жоспарымен салыстырғанда 22%-ға артық, былтыр 22 заң жобасы көзделген еді. Қазіргі таңда 8 заң жобасы парламентке енгізілген, 6-ауы қазір осы айдың ішінде парламентке енгізіледі. 2 заң жобасы мемлекет басшысы қол қойған, яғни әкімшілік реформа жөніндегі кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар, және де енгізу туралы, және екіншісі әкімшілік реформа жөнінде конституциялық заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы. Негізінен бұл заң жобалау жұмыстарын сапасын арттыру жөніндегі мемлекет басшысының тапсырмасын орындау бойынша біз ведомствоаралық комиссияның жұмысын жаңа деңгейге көтеру бойынша жұмыстарды жүзеге асырғанбыз. Оның құрамын қайта қарап, сосын бұқаралық ақпарат құралдарына осы комиссия отырысына қатыстыру арқылы, елге жариялау арқылы осылай жұмысты кеңге таратып, және де бүкіл заң жобаларының экономикалық, әлеуметтік, басқа да тәуекелдерін мүмкін болатын теріс салдарын алдын алу бойынша сондай сараптама жұмыстарын қатайттық. Осы арқылы сапасын жоғарту бойынша мәселелерді шешіп атырмыз. Бүгінгі таңда 41 заң жобасы, үкімет қорытындысы, және де консультативті құжаттар, концепциялар қаралған. Негізінен бізде тағы екінші тапсырма, ол президенттің бюрократиядан арылту бойынша сәйкес жұмыстар біз жүргізіп жатырмыз. Ол әрине заңдарды қайта қарау, ревизия арқылы артық детализациядан арылту бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр. Бүгінгі таңда 30 мемлекеттік органмен бірлесе отырып 260 күшіндегі заң қайта қаралды. Оның ішінде 4437 мемлекеттік функция заң деңгейінен қаралып, және де оның ішінде 2218 функция заң деңгейінен заңға тәуелді актілер деңгейіне ауыстырылу жөнінде жұмыстар жүріп жатыр, қазір қарастырылып жатыр. Және де тағы айтып кететін ерекше бір үлкен блок мәселелердің, ол заңсыз активтерді қайтару жөніндегі сұрақ. Заң жобасы депутаттар, мәжіліс депутаттарымен бастама жасалып қарастырылған, және де бұл заң жобасы бұл мемлекет басшысының жарлығына сәйкес депутаттармен бастамашылық жасалып, нақты мәселелерді шешуге, қоғамдағы әлеуметтік сұранысқа жауап беруге арналған. Яғни ол олигополиялық, және де үлкен деңгейдегі жемқорлыққа қарсы бағытталған заң жобасы, жауапты лауазымдық тұлғалардың кезіндегі мүмкіндік бола тұра үлкен активтерге қол жеткізіп,
соларды шетелге шығаруына қатысты, соған қарсы нақты-нақты шешімдер осы заң жобасында көзделген. Және де активтердің мөлшері 100 миллионнан астам болуы қажет ол үшін, және де екіншісі ол үлкен лауазымдарға ие болған азаматтардың, және де қолында экономикалық концентрациялық күштер бар тұлғалардың ықпал етуімен жиналған активтер болуы керек екен заңмен көзделген. Негізінен заң жобасында бұл активтерді қайтару ерікті және де мәжбүрлі екі түрлі көзделген. Яғни ерікті өз еркімен келісім шарт жасасу арқылы, және де екіншісі мәжбүрлеу арқылы, ол әрине тәркілеу арқылы жүзеге асырылатын тетік көрсетілген. Оған қоса қазіргі заңнамада көзделген қылмыстық қудалау арқылы ол да тәртіп заңда көзделген. Келесі үлкен біздің әділет органдарының істеп атқан жұмысы ол нормативті құқықтық актілердің, оның ішінде заңға тәуелді актілердің, бұйрықтардың, қаулы жобаларының, президент жарлықтарының жобасын экспертизадан, сараптамадан өткізу. Бүгінгі таңда осы жарты жылдық, бірінші жарты жылдықта 2939 норматив актілер әділет министрлігімен талқыланып, сарапталып, оның ішінде көптеген норматив актілер бойынша қайтарым болды, сұрақтар қарастырылды, және де сапа жөнінен қатаң талаптар қойылған. Келесі мәселе ол біздің тіркеу қызметі бойынша, заң қызметін ұйымдастыру бойынша мәселелер. Бізде әділет органдары бірінші жарты жылдық ішінде 8 миллион 200 мың мемлекеттік қызмет көрсеткен жылжымайтын мүлікті тіркеу бойынша. Оның 96.4% электрондық форматта жүргізілген, және де мемлекет заңды тұлғаларды тіркеу бойынша мемлекеттік қызметтердің 812 қызметі көрсетілген, оның 95% электрондық форматта жүргізілген. Ол, яғни, қағаз басылыққа жол бермейтіндей, және де уақыт үнемдейтіндей, сондай халыққа ыңғайлы жағдайда жасалған қызметтер болып саналады. Азаматтық хал актілерін тіркеу бойынша бүгінгі таңда біздің жергілікті атқарушы органдармен 253 мыңнан астам актілер тіркелген, оның ішінде туу туралы, қайтыс болу туралы, неке қию туралы сол сияқты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Заң қызметін ұйымдастыру бойынша, және де лицензиялық сұрақтар бойынша бізде әділет органдарының қарамағында 4671 нотариус жұмыс істейді, және де 5963 адвокат жұмыс істейді. Олардың сәйкес лицензиялау жұмыстары, және де егер заңнаман бұзатын болса, өзіңіз көретіндей сәйкес лицензиялар тоқтатылады, немесе күші жойылады. Бүгінгі таңда бізде 2 миллиард 719 миллион теңге бюджеттен бөлінген арнайы азаматтардың құқықтарын қорғау бойынша оларға заңмен көзделген мемлекеттік көмек ретінде тегін құқықтық көмек көрсетуге арналған қаражат. Және де бүгінгі таңда 89852 азаматқа сәйкес тегін заң көмегі көрсетілген. Тағы біздің басқа жұмысымыздың бағыты ол зияткерлік меншікті қорғау. Ол мәселе біздің өте маңызды блоктардың бірі болып саналады, өйткені ол біздің интеллектуалдық меншікті қорғау, және де азаматтардың құқықтарын, авторлардың құқықтарын қорғау, суретшілер, фотографтардың авторлық құқықтарын қорғау, соған арналған жұмыс. Яғни біздің әділет министрлігінің 23-25 жылға арналған арнайы жол картамыз бар. Сол карта бойынша сәйкес интеллектуалдық құқықтарды қорғау бойынша нақты-нақты қадамдар жасау көзделген. Оның ішінде интеллектуалдық құқықтарды қорғау бойынша шетел мемлекеттермен ынтымақтастықты нығайту, сосын авторлық құқықтарының одан сайын кеңінен қорғау, және де авторлық құқықтарды қорғайтын ұйымдардың жұмысын одан сайын реттеу, жетілдіру.
Біздегі әділет органдарындағы үлкен бағыт, жұмысының бағыты, ол әрине сот актілерін орындау. Ол өте бір сезімтал мәселе болып саналады. Бүгінгі таңда әділет министрлігінің қарамағында 263 мемлекеттік және де 2178 жеке сот орындаушылар жұмыс істейді. Жалпы 23 жылдың 5 айының ішінде 18 триллион 479 миллиард теңгеге сәйкес атқарушылық 6200 миллион атқарушылық іс тіркелген. Олар жүзеге асырылады, оның ішінде 2 миллионы аяқталып, 30%, яғни жалпы сомадан 30% аяқталды. Және де 965 мың атқарушылық іс, немесе 48% орындалды. Негізінен әрине алимент өндіру мәселесі ең күрделі мәселе. Біздің ел бойынша 16345 істер осындай қатардағы, осындай санаттағы істер әлі шешілмей жатыр, проблемалы болып тұр. Әрине, алимент төлемеудің мәселесі ол борышкердің жұмыс істемеуі немесе мүлкінің болмауы, 3 айдан артық ақшасын төлемейтін, алименттен жалтарып жүрген осындай азаматтар бар, азаматшылар бар. Соларды біз әділет органдары жағынан 410 ұсыным жасап, қылмыстық жауапкершілікке тарту бойынша және де 1094 борышкер әкімшілік жауапкершілікке тартылған және де 1400 адам әділет органдары жағынан арнайы мына жергілікті атқарушы органдармен бірлесе жүргізілген жұмысқа тұрғызу жәрмеңкелерінде жұмыс тауып оларды жұмысқа тұрғызғанбыз. Большая проблема с алиментными у нас на самом деле вопросами. Порядка 6969 человек у нас поставлено на запрет на выезд в связи с задолженностью по алиментам. Министерством юстиции предпринимаются определенные шаги по решению этой проблемы совместно вот с системой Smart Data Ukmet. Мы вот задействуя систему, пытаемся отрегулировать вопросы не платежей по имеющимся задолженностям, по алиментным задолженностям. Также хотелось бы отметить по судебной экспертизе. У нас в системе органов юстиции существует центр судебной экспертизы. За 5 месяцев текущего года 79553 было обращение на проведение экспертизы, из них 71422 экспертизы уже проведены. Есть большие, конечно, проблемы, и это мы все знаем, когда и здание моргов, и вот я сам ездил и по регионам, и видел и здание самих центров судебных этих филиалов на территориях. Они все у нас в очень плачевном состоянии. В этой связи вот с первых дней, как я заступил на эту позицию, мы, значит, приступили к обновлению маттехоснащения, вот постарались заложить соответствующие средства на обновление основных фондов. Сейчас пытаемся решить вопрос с повышением зарплаты судебным экспертам. В настоящее время достигнуты договоры. Одновременно мы прорабатываем с местными исполнительными органами по улучшению оснащения органов судебной экспертизы. В настоящее время имеются соответствующие подвижки в акиматах Восточно-Казахстанской области, Акмолинской области, Ахтюбинской, Кустанайской, Павлодарской, Абайской, Кызылординской областей, города Чимкент, Алмата, в Северо-Казахстанской, Джамбыльской области, Жетісуйской, Ултауской областях имеются договоренности по ремонту, либо по закупу нового здания для, например, там, моргов или центра, филиала Центра судебной экспертизы, либо ремонта существующего с принятием на баланс местных исполнительных органов. Эта большая работа ведется. Еще, уважаемые коллеги, я хотел вам доложить о имеющемся пуле Digital Justice проектов Министерства юстиции, который мы с начала года
реализовываем. По поручению президента они проработаны и уже внедряются поэтапно. Часть из них мы уже успели презентовать, которые направлены на улучшение жизни, на облегчение жизни казахстанцев в обслуживании, повышение качества обслуживания. Например, конечно, вы знаете уже, скорее всего, по цифровому нотариату мы с 11 апреля текущего года запустили. Вот, по состоянию на сегодня выдано уже 2130 доверенностей онлайн. Как вы знаете, сейчас не надо никуда ходить. Если у вас подключен на интернет, вы можете обратиться к нотариусу по видеозвонку и через соответствующие меры безопасности получить соответствующую доверенность онлайн из любой точки мира. Сейчас мы расширяем виды доверенности, которые могут быть предоставлены онлайн, за исключением имущественных. Келесі жоба ол әрине есараптама жобасы. Ол есараптама жобасы әділет министрлігі пайымдауынша бұл сараптаманың тәуелсіз және де рандомды түрде тағайындау бойынша жұмыстар жүргізеді және де сараптаманың сапасын жоғары күшейтуге мүмкіндік береді. Атқарушылық істі цифрландыру, ол атқарушылық өндірісті цифрландыру бойынша бізде де ISO-IP деген жүйеміз бар. Оны біз арнайы қазір бізде группа жұмыс істеп жатыр. Оны цифрландыру арқылы әлеуметтік маңызды төлемдерді және де на алимент сияқты басқа да төлемдерді және де мемлекет алдындағы борыштарды төлеу бойынша осы жұмыстарды нақтыландыру, автоматтандыру және цифрландыру арқылы біз тездетіп және оңтайландырып жатырмыз. Әрине, біздің екінші деңгейлі банктердің көмегімен осы мәселелерді бірге жұмыс істеп, халыққа да осы мәселені жеңілдету үшін жасалған нәрсе. Ең заң көмегі жобасын біз осы Digital Justice Pool-ның ішінде тағы бір өте маңызды мәселе жоба деп санаймыз, өйткені ол на тегін заң көмегін, заң қызметін және де көмегін көрсету үшін арнайы жасалып жатқан жоба. Әрине, әр азаматтың, әр адамның құқықтарын қорғау үшін онлайн түрде қосылып, адвокаттардың нақты қанша уақыт жұмыс істегені ол онлайн қосылып, видеозвонокпен дәлелденеді және де есептеледі, ол бюджеттен де нақты ақша төленеді және де нақты азаматқа сол тегін құқықтық көмек көрсетілгенін дәлелдейді. Сондай мәселе бар. Жалпы біздің әділет органдарының 53 қызметінің қазіргі таңда толықтай 100% деп айтуға болады электрондық форматқа ауыстырылғанбыз. Оның ішінде 33% онлайн мобильді құрылғы арқылы қызмет көрсетіледі. Яғни, некені қию туралы, бала туылғаннан кейін туу туралы куәлік беру жөнінде осындай құжаттарды сіз ешбір қиналмай онлайн телефон арқылы не өзіңіздің ұсынысыңыз беріп, сәйкес құжаттарды ала аласыз.